Елордада Касым Жомарт Токаев пен Шарль Мишель кездесті. Мемлекет басшысы елге ресми сапармен келген Еуропалық кеңестің президентін ақордада қарсы алды. Тараптар өзара мүддені көздейтін мәселелерге қатысты екі жақты келіссөз жүргізді. Басқосуда тағы қандай тақырыптар қозғалды? Қорған төреғажа толығырақ тарқатады. Бұл Шарль Мишельдің елімізге ресми сапары. Бұған дейін Еуропалық кеңес басшылары біздің елге екі рет келген. 2010 жылы Херман Ван Ромпей, 2019 жылы Дональд Туск табантрет. Ал қазіргі 47 жастағы Шарль Мишель Еуропалық одақтың жоғары лауазымды тұлғаларының бірі. Одақтың халықаралық аренадағы басты өкілі саналады. 2019 жылдың шілдесінде Брюссельде өткен саммитте Еуроодақ елдерінің басшылары Шарль Мишельді Еуропалық кеңестің президенті етіп сайлады. Мұның алдында Қасым Жомарт Тоқаев пен Шарль Мишель қыркүйекте ғана Нью-Йоркте Біріккен Ұлттар ұйымының алаңында кездескен. Сол кезде қазақ басшысы Еуропалық кеңестің президентін елге шақырып еді. Сіздің сапарыңыз Қазақстан мен Еуропалық одақ арасындағы серіктестіктің барлық саласында қол жеткізген маңызды жетістіктерді айтуға жақсы мүмкіндік береді. Келесі жылы мерейлі датаны дипломатиялық қарым-қатынастардың 30 жылдығын атап өтеміз. Сіздің Қазақстанға ресми сапарыңыз өзара қарым-қатынасымызды жаңа деңгейге көтеруге мүдделі екенімізді білдіреді. Біз алғаш Брюссельде кездестік. Содан бері тығыз байланыс орнатып, түрлі салада жұмыс істеп келеміз. Өңірлік деңгейде бірлескен жұмыс жүргізу маңызды. Сізбен ынтымақтастығымыздың өзекті мәселелерін, соның ішінде климаттың өзгеруіне қатысты мәселені талқылау мақсатымен кездескеніме қуаныштымын. Қазақстан мен Еуропалық одақ 1993 жылы дипломатиялық байланыс орнатты. Қазір Еуроодақ еліміздің негізгі сауда және инвестициялық серіктесі. Ал Қазақстан Еуроодақтың Орталық Азия аймағындағы ең ірі сауда әріптесі. Тараптар жаңа жобаларды бастауға ниетті. Еуропаның Swvin Group аталатын компаниясы Маңғыстау облысында қуаты жылына 2 миллион тонна болатын жасыл сутегі өндірісін қолға алмақ. Тәулігіне қуаты 255 мың текше метр су тұщытатын қондырғы, 40 гигаватт жаңартылатын энергия станциясын және 20 гигаватт су электролизі өндірісі салынады. Маңғыстау облысында маман даярлау үшін Германия мен Қазақстанның жоғары оқу орындары арасында ынтымақтастық орнайды. Бұдан бөлек инвестор есебінен инфра құрылымдық жобаларды жүзеге асыру жоспарланып отыр. Не керек, Еуропамен қатынас қарқын алады. Қазақстанның сыртқы саудасының және шетелдік инвестициясының жартысына жуығы осы одақтың үлесінде. Биылғы қаңтар мен тамыз аралығында біздің ел мен Еуроодақ арасындағы тауар айналымының көлемі 26 миллиард доллар болды. Бұл былтырғы кезеңмен салыстырғанда 43%-ке көп. Оның 22 миллиард доллары экспорт болса, 4,2 миллиарды импорт. Серіктестікке әлі де серпін беріледі. Бұған екі тарапта бейілді екенін жеткізді. Қорған Қонысбайұлы, Ербол Дайыров, Алмас Омарғалиев, Президент Теле радио кешенінің көмегімен, Хабар 24.